Мұндай да болады екен ғой. Осы бір көктемнің мың бір түнінде өзімнің басымнан өткенді жазбақпын. Алланың қалауымен ақ орамал тағып босағаттап, өзімнің мектептен бірге жүрген жігітіме тұрмысқа шықтым. Магистратура оқып жатырған шағым, той өткен соң бір аптадан кейін оқуға кеттім. Жолдасым келіп тұрды. Жазда бітіріп үйге келдім. Бірақ тұрмыс құрғаннан соң оған деген көңілім суып кетті. Бір төсекте жатпақ түгілі оның жүзінде көргім келмейтін. Әйтеуір ретін тауып қашқақтаумен жүрдім. Солай жүріп жұмысқа орналастым. Бір күні бірлігім бітіп, күйеуімнің телефонынан алмақ болып, бөтеннен келген SMS оқыдым. Білмегендей бұл бөтені туралы зерттеп анықтап болып сұрадым. Мойындамады, өзге әйелдермен сөйлесетін. Өлердегі сөзін айтып ешқайда мені жібермеді. Сөйтіп мен жұмысымда жүре бердім. Ол қыздан қыз ауыстырып әдетін қоймады. Ал мен сезімім қызғаныштан артта берді. Бірақ бала болмады. Сөйтіп 2 жыл өтті. Талай қыз түгіл үлкен әйелдермен ұстадым. Саусағым жетпейді санауға ұсталған сәттерін. Бірақ ажырасуға білдей бір отбасымды жерге қаратқым келмеді. Бір жағынан күйеуімді қимадым. Отбасыммен де келісе алмай қиыншылықтарға кезіктім. Жоқ дегенді естімей өскен мен оны да көрдім, көндім. Сөйтіп жылдар айлар өте берді. Ал менің күйеуім өзгермеді. Бір күні қалаға мені 3 күнге командировкаға жіберді. Біз районда тұрамыз, яғни 4 күнім тұратын қалаға. Ең бірінші күні кешке тексеруден шығып, таксиге отырдым. Үйме, яғни 4 күніме бара жатырмын. Таксистке де мән бермей жұмыстың шаруалармен сөйлесіп келем. Үй жаққа жақындарда таксист, бұл жақ жаңбырда балшық болады деді. Мен иә деп қоям. Талай осы балшықты кештік дедім. Үйге жақындарда осы жерден түсейін деп ақша төлерде қарындас телефон нөмір тастайсыз ба деп жымиды. Қарасам сүп-сүйкімді жігіт. Өмірде бірінші рет мен бейтаныс жігітке екінші номерімді қалай бергенімді білмей қалдым. 4 күніме келсем бәрі бір жаққа кеткелі жатыр. 2-3 күнде келеді екен. Үйде тек сіңілім қалды. Содан 1 сағаттан соң әлгі жігіттен WhatsAppқа хат келді. Ол кешке кездесейік деді. Мен қой деп қоямын. Сөздің тоқетері сол түні әлгі жігітпен түнде кездестім. Сіңілім киноға кеткен. Шынымды айтсам күлімдеген көздеріне ғашық болдым. 90-шы жылғы екен. Мен 91-ші жылғымын. Екеуміз әңгіме айтып 1 сағаттай отырдық. Маған қатты ұнады. Келесі күн тағы кездесуді ұсынды. Мен ол кезде нағашылармен пиццада отыр едім. Үйге кеттім деп сол жігітпен кездесуге бардым. Бойы ұзын, көздері күлімдеген, қасына жақындасаң бүкіл әлемді ұмытасың. Күйеуімді мүлдем ұмыттым. Не керек, сол түні машинада сезімге беріліп екеуміз болып қойдық. Бір рет қана. Оны қимай қоштастым. Үйге кеп сіңіліме құрдас қыздармен кездестім дедім. Сөйтіп 3 күн командировкам бітіп, таксистпен танысып 4 күнме үйде болмаған кезде мен бөтен еркекпен болып қойдым. Келесі күн ол жігіт звондап SMS жазып жатты. Ол кезде мен районда едім. Оған тұрмыста екенімді айтпадым. 2-ші номерімді өшірдім. Ал күйеуге деген сезім өшті де қалды. Бар ойым сол таксист болды. Сөйтіп жүріп 1 айдан соң больницаға түстім. Аяғым ауыр екен. 2 жыл күткен сәби. Өңім бе, түсім бе, бәрі мәз. Ал мен қорқа бастадым. Кімнен деп, ешкімге айтпай жүре бердім. 2 айдан соң 4 күніме келіп сол таксистпен кездестім. Құштарлығымыз соншалықты тағы бір қосылдық. Аяғым ауыр сеннен деп едім, ол сенбеді. Тұрмысқа шыққалы жатырмын деп алдадым. Содан не керек, 9 ай 9 күн өткенше кімнен деген күдікпен жүрдім. Күйеуім асты үстіме түсіп босанғанша күтті. Босанған соң да қасымда болды. Менімен бірге қиналып бірге толғатты десем артық айтқаным емес. Олды болдым. Кімнен дейсіздер ғой? Өзімнің күйеуімнен. Тіпті аузынан түсіп қалғандай. Қатты қуандым. Күйеуім балам екеумізге жақсы қарады. Ал ол жігітпен одан соң кездеспедім. Кездесейік деп жазып тұрады. Әлі бойдақ екен, кездескім келеді. Бірақ енді ұлым бар, өмірде бәрі болады екен. Мен солай опасыздық жасадым. Ал күйеуім жеңіл жүрсін қояр емес. Неге олай жасайтынын білмедім. Ажырасамын деп үйге кетіп қалсам артымнан жылап еңіреп келеді. Сеннен бөтен керек емес дейді де, әйелге барғанын қоймайды. Мен ерегісіп емес таксист жігітке ғашық болғаннан бірге болып қойдым. Ол жүрегімдегі адам, ұмыта алмаймын. Ол негізі таксист емес, беделді жұмысы бар. Тек жұмыстан шығып, қол көтерген қызды алып апарып тастамақ болған екен. Кездеспегелі 2 жыл болды. Сағынамын. Бірақ ұлым үшін енді ондай іске бара алмаймын. Ал күйеуім ана жүрісін қоя алар ма екен?
Дархан екеуміз Тараздағы орта мектепті бірге бітірдік. Балабақшадан бері бірге келе жатқан досым екеуміздің жұбымыз бір еле жазылған емес. Мектеп бітірген соң педагогикалық институтқа түстік. Ауылдан келген біздер 4 жыл жатақханада тұрып оқыдық. Кейін оқу бітіріп, мамандығымыз бойынша жұмыс табылмай қаладағы цехқа жұмысқа тұрып кеттік. Дос болған соң арамызда қалған сыр жоқ. Үнемі мәселелерімізді бірге шешеміз, бірге пәтер жалдап тұрғанымыз бар. Цехқа тұрғаннан кейін көп ұзамай мен студент кезден жүрген, бізден бір курс төмен оққан Сәуле есімді қызбен отау тіктім. Мен отбасылы болғаннан кейін Дархан өзінің немере ағасының үйінде тұратын болып шешті. 2 жылдан бері соның үйінде тұрып келеді. Кейінгі кезде Дарханның тұнжырап тұратын көзі сондай ойнақы, себебін сұрап әзілдесем жымың-жымың етеді. Оның ағасы болып келетін Сенбек күзетте тәулікпен жұмыс істейді. Бір күн істеп, бір күн демалады. Ақкөңіл ағасы інісін туғанындай жақсы көреді десем, артық айтқаным емес. Жеңгесі де мейірімі төгілген, әзілге жақын келіншек. Келіншек дегені болмаса бітімі қыздай, кеудесінде томпиған төсі еріксіз назар аудартады. Қыпша белі оның сымбатты екенін байқата түседі. Қарағанда ойнақы көздерімен арбап тұрады. Үйленгендеріне 3 жыл болса да, әлі күнге перзент сүймеген. Бір күні жұмыста, бір күні үйде болатын ағасы Сенбектің Дарханмен шаруасы жоқ. Ал жеңгесінің мойнына менің досымның тамақтану мен кір киімдерін жуып беру міндеті жүктелген. Досым болған соң мен де дігірлеп қоймаймын. Ол болса, ләммейім деп ештеңе айта қоймайды. Бірде дәкең ағынан жарылып сыр бөлісті. Айтуынша, ол біраз уақыттан бері жеңешесі Елмирамен ағасы жоқта ойнас құрады екен. Қалада өскен жеңгесі бұған өзі емеурін білдіріпті. Кейде түн ортасына дейін үйге келмей қоятын қайнінісіне Элия жеңгесі үнемі қағытып тиісе беріпті. Бірде ағасы жоқта киімдерін жуып жатып, қалтаңдағы нәрселерге қарап тұрсам, қызғырқының тақымын кептірмейсің-ау дегенде, менің досым ұяттан беті қызара дуылдап, жерге қарап қипақтай беріпті. Тағы бірде жеңешесі жетпегір қай қызды шыңғыртып келдің деп бір тиісіп өтеді. Әрине, ағасы жоқ кезде ғана осылай ойнайды. Ағасы барда әдептен аспайды. Ағасы жоқта реті келген сайын әлгіндей сөздермен түйреп қытығына түйе түсуін қоймайды. Қызғырқынды құр жібермейтін сері көңіл досым жеңешесінің мұндай қылығынан үркектеп ыңғайсызданады. Сөйтіп жүргенде бірде Дархан ағасы жоқта үйге қызара бөртіп келеді. Түнгі 12-де аса есікті ашқан жеңешесі әдеттегіше қағыта қарсы алады. Бұл да құр қарап тұрмаса керек. Жеңгенің бір бұты байынікі, бір бұты қайындікі дегенде, бүгінгінің жігіттер түсінбей өтетін болды ғой дегенде тәкең шыдамай кетіпті. Сымбатымен жігіттерді өзіне тартып тұратын көрікті жеңешесіне әдептен аттап бірінші рет қол жүгіртеді. Талайдан бері мұндай батылдықты күтіп жүрген Элия да Дарханның құшағына құлай кетеді. Сөзбен түйреп жүргенде мына жеңгемнің желігі басылмай жүреу деп ойлаймын да қоя салатымын. Бұл жолы шыдай алмадым. Аяқ киімді шешкен бетте жібек қалатынан бары бітімді көрініп тұрған жеңешемнің белінен құшақтай алдым. Оттай жанып тұр екен. Жаймен өзіме тартсам жыман қағып құшағыма кіріп барады. Шыдап тұрамын да. Құмарлығым артып еріне сүлікше жабыстым деп, дәкең шынын айтқанда менің де оның жеңгесіне ойым кетіп қалғандай болды. Сүйісіп тұрып ебедейсіз қолдарым оның белінен төмен түсіп дөңгеленіп тұратын жұп-жұмсақ жамбасын умаждап кетті. Ол болса маған тығыла түсіп осы сәтті әрі қарай жалғасуын қалай түскенін білдіреді. Еппен аймалап жібек қалатын үстінен сусыта түсіріп, төс тартқышын ағытқан күйі төсекке қарай әкеттім. Ыбыстық ерні мені өртеп жіберді. Шынымды айтайын, мұндай аймаласу бұрынғы қыздарыммен ешқашан болған емес. Мойнынан аймалап алмадай тырсиған қосанарына ауыз салып үрписіне ернім тигенде жеңешем ләззаттан балқып жатты. Сірә мұндай аймалау ағамның тарапынан болмаған сияқты. Ұзақ аймаласу үстінде оның сүйріктей саусақтары мойнымнан төмен қарай арқамды тұтас қысқылай сипап қозып жатты. Жаймен іш киімін шешіп оттай жанған күн түймесіне қауғадай болған мүшемді бойлата соғып жібергенімде жеңешемнің даусы ыңырана шығып, небір тәтті сөздерді айтып ләззатқа бөленіп, иығымды тістелеп жатты. Ұзаққа созылған айқас менің қара тергем алындырды. Белімнің босайтын сәтте ол мені өзінен айырған жоқ деп Дархан өзін ғана емес мені де ынтықтыра түсті. Сол бір қатынас орын алған түні дәкең де аянып қалмаған. Жеңгесін тағы да бір қуанышқа бөлеп, өзінің міндетін мүлтіксіз орындап шығады. Содан бері Элияның бұған деген пейілді ерекше екен. Ағасы келіп қалама деген қауіп мүлде жоқ. Себебі ол тәуліктік жұмысына кеткен соң оралмайды. Әрі інісіне мүлдем күдіктенбейтін болса керек. Ал жеңешесі
Эльмира күйеуі жұмыста болған уақытта қайнын ісін ерекше күтіп, тіпті бірнеше рет телефон соғып тастайтын сәттері аз емес. Есіктен кірген бетте Дархан өзін Қаламат шайқас күтіп тұрғанын біледі. Кейінгі кезде Дарханмен кездескен сайын айтатын әңгімеміз оның жеңгесімен төсектегі айқасы туралы ғана өрбитін болыпты. Қазір досым әр басқосуда жеңгесінің төсектегі белсенділігін, оның қойырда қойма төсекке сүйрейтінін, жатын бөлмеде, қонақ бөлмеде, ас үйде жуынатын орындағы позаларын айтып, сілекейімді шұбырта түседі. Сондай сәттерде ішімнен шіркін, мына Элияны біз балықтатын күн қашан туар екен деп қиялдап кетем. Ол болса оны қалай тақымға басқанын, бір түндегі ләззаттың қалай жалғасқанын айтуын, кездескен сайын небір сипатты әңгімелеуін тоқтатқан емес. Өткенде ағасының үйіне әжесі келіп, 10 күнге жуық айқас тоқтап қалыпты. Сол сәтте жеңгем екеуміздің бір-бірімізге деген ынтығуымызды көрсең, дейді Дархан, жүзін көңілсіздік торлап. Жеңешесі әжесі басқа бөлмеде отырғанда бұған маза бермеуін доғармапты. Ал досым кемпірдің кетпей қойғанын жаратпай жүрдім деп күледі. Жақында ауылдан қайынатам келетін болып күтіп алуға Дархан екеуміз бірге баратын болып келістік. Пойыз түнде келетін еді. Алайда баратын сәтте Дарханның телефон тұтқасын көтермей қойғаны. Ағасы да сол күні шамасы жұмыста болған болуы керек. Көз алдыма дәкеңнің Элияны қырандай біріп алып, қызыл көрпені бүлкілдетіп жатқаны елестеп тұрды.